Барыңызға қайырлы күн. Бүгін осындай қарбыз формасындағы әдемі салат дайындаймыз. Сіздермен бірге Гүлжанат. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Картопты ұсақтап тураймыз. Тәрелкеге ай формасында саламыз. Үстін майонезбен жағып шығамыз. Содан соң ұсақ үкіштен өткізілген сәбізді картобымыздың үстіне салып, оны да майонезбен жағып шығамыз. Жұмыртқаның ағы ұзында ұсақтап тұраймыз да, сәбізін үстіне салып, майонезбен жағып шығамыз. Тәрелкені жанына ұсақ үкіштен туралған қиярымызды саламыз. Қиярдан соң жұмыртқаның сары ұзын ұсақ үкіштен өткізіп, оны да саламыз. Одан соң ұсақтап туралған қызанағымызды саламыз. Қарбыздың дәнектерінің орнына шекілдеуікті пайдалануға болады, немесе мейізді ұсақтап тұруға болады. Сонымен қатар зәйтінді де ұсақтап тұрасаңыздар болады. Біздің салатымыз дайын. Ұнаса лайк басып, тіркеліп қойыңыздар. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.